Қайырлы кеш, құрметті партнерлар. Қазір мен сіздерге Oriflame компаниясында жұмысты қалай планнан бастау керек екендігін үйрететін боламын. Қараңыздар, сіз тіркелдіңіз. Сіз тіркелген кезде әлі 0% консультантсыз, иә? Егер заказыңызды жасаған болсаңыз, 150 бонус бар, онда сіз 3% консультант боласыз. Ары қарай 6%, 9%, ақырын өсіңіз, үйреніңіз, директор болыңыз. Директор болсаңыз $1000. Басқа адамды үйрететін болса $1500 премия, 2000, 3000, міне сафировый, бриллиантовый директор, міне бұл уже миллионерлер саналады. Золотой уровеньнен бастап уже шетелге 2 адамға саяхат тегін болады. Бұл жерде бар болғаны 2 адамды үйрету керек директор болды. Старший, бриллиантовый, исполнительный директорлар деген бар. Бізде бар осындай нәтиже 1 жыл 8 айдың ішінде шығарған әйел бар Астана қаласында. Золотой, сафировый, міне бәрі президенті бар. Міне осындай званиялар бәрі шексіз, мүмкіндіктері өте көп егер осыны зерттеген болсаңыз. Енді қараңыздар, сіз келдіңіз, я план. Қазір бізде екінші каталог. Сондықтан екінші каталог деп сразу жаздым. Қалай 4 ай мен 5 айдың арағында директор болуға болады, соны план жасамыз. 4-5 ай бұл принципе нормально, бұл деген сөз 7 каталогтың ішінде звания. То есть осы екінші каталогта сізге бизнес болғаннан кейін 9% болуды уже үйренуіңіз керексіз. Бұл деген сөз 9% 3000, кешіріңіз, 900 балл групповой. Бұл деген сөз мен және мен сияқты 10 адам. То есть сразу 21 күн ішінде шығаруға болады. Өзіңіз шығармайсыз ғой, адамнан адам шығады. Ары қарай үшінші каталогта бұл продажный каталог 12% болуға болады. Неге өйткені 8 наурыз келе жатыр, 1800 бонус балл. Бұл деген сөз мен және менімен бірге 20 адам. Келесі каталогта тоже, например, 12% болдық, 15 жетпедік та, 12-ден түспедік та, өстік кішкене 2400 бонус балл командамен болдық. Бұл деген сөз мен және менімен бірге 26 адам. Енді қараңыздар, сіз 12% 2 рет ұстағаныңыз үшін, сіз предприниматель ретінде, за то, что сіз 2 рет ұстап отырсыз, сізге компания мына жерде бонус премия береді 100 000 теңге. 10 000 теңге. Енді қараңыз, сіз мына жерде 9% болған кезде сіздің зарплатаңыз примерно 6000 көлемінде зарплата болады. Виртуальный счетта жиналады. Сосын 15 000 теңге. Мына жерде 20 000 теңге айлықта 2 рет егер осындай ұстап отыратын болсаңыз. Келесі сіз 5-ші каталогта план қойдыңыз, менеджер 15% болуға. То есть сіз 3000 балл командаңызда, бұл деген сөз мен және менімен бірге примерно 30-35 адам, зарплатаңыз уже 30 000 теңге болады. Кейбір қыздарда 45 000 да болады. Енді мұнда пока бонус премия жоқ екен, сіз только бірінші рет 15% болдыңыз. Тағы да ары қарай енді 15 емес, например, мұнда жерде 2 рет ұстапты. Сразу 18-ге секіріп кеттіңіз мысалы. 18 сіз 5000 балл командамызбен заказ жасадыңыз, товарооборот жасадыңыз. Бұл деген сөз мен және менімен бірге 55 адам, зарплата бұл уже 70 000 болады. И мына жерде қараңыз, мұнда 18-дің ішіне 15 кіріп тұр ғой. Сондықтан бонус премия сізге 2 каталогта ұстағаныз үшін 20 000 теңге бонус премия болады. Енді общий қараңыз 18, просто мұна табысы 18% и 20 000 бонус премия уже 90 000 теңге почти айлық шығып тұр. Бұл әрбір 21 күндікі. Келесі сіз 7-ші каталогта тоже можно 18% ұстап отыруға, сол кезде 35 000 алуға болады. Давайте 18 болдық, әлі 22 асықпайық. Енді 12 рет 18 ұстадық делік. 6500 балл командамен жасадыңыз, мен және 65 адам деген сөз. Бұл зарплата мысалы 80 000 теңге айлық, плюс 2 рет ұстадық 18%, 35 000 теңге бонус премия, жалақы деген сөз 115 000 теңге. Так, ары қарай, 8-ші каталогта енді как заключительный ретінде, мысалы, неше каталог жұмыс істеп жатыр? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7-ші каталогта 22% аштыңыз. 22% 6 каталогтың ішінде де ашуға болады. 10 каталогтың ішінде де ашуға болады, ол тоже нормально. 4 каталогтың ішінде де ашуға болады, ол нормально, да? 22% 7500 балл. Мен және ура 75 адам командада,
100-150 бонус балл жасады делік та, 120 мың теңге табыс директор, өйткені 100 мың және 120 мың аралығында алады. И бонус премия еще плюс 22% болған үшін 50 мың теңге беріледі. Может быть, оған шейін тағы да өзгеретінді шығар, қосылатын шығар да, өйткені всегда бізде қосылып отырады адреналин, драйв. Бұл деген сөз міне 170 мың теңге мысалы жалақы, почти как у золотого директора да. Енді қараңыз, мына звание директорды сіз егер 8 каталог бойы ұстайтын болсаңыз, то есть бұл 15-ші каталогқа дейін, и октябрь, ноябрь айларында сіз уже $1000 премия директор жапқаныңыз үшін аласыз. И звание жапқаныңыз үшін тағы да қосымша 250 мың теңге юбилейный премия аласыз. Бұл деген сөз қараңыз, долларға есептейтін болсаңыз, мынау бізде 381 мың теңге болады, доллармен. Ну, может быть, оған шейін өзгереді, может быть, 390 или 400 мың теңге болатын шығар да. Сондықтан примерно уже санай беріңіз, егер мына жерде так 400 деп есептейтін болсақ, уже қанша? 640 мың теңге уже сіз премия алдыңыз октябрьда. Қараңызшы, бұл қандай үлкен қомақты ақша десеңізші. Енді ары қарай тоқтамаймыз, 8-9 каталогқа дейін ары қарай звание аша беретін болсаңыздар, міне мына жерде мен өзімнің новичоктарымды фотоға түсіру үшін мен былай қойдым план, да, мысалы ары қарай қараңыз. 10-шы каталогта старший менеджер, 12-ші каталогта 2 адамды үйреттіңіз, золотой директор болдыңыз, старший золотой, сафир, бриллианты 16-ші каталогта. Бұл мен жоспарым, яғни бір жылдың ішінде, в течение, 17 каталогтың ішінде бриллиант ашу, маған миллион теңге ақша керек, айлы қалатындай. И қараңыз, мына жерде мен партнерларыма жаздым, мысалы, егер олар золотой директор болатын болса, бір жылдың ішінде, мен 6 золотой шығарам. И ол кезде олардың премиясы $4,5 мың премия болады. $4,5 мың теңгемен аударсаңыз, 1,755 мың теңге. Плюс бонусный премия каждый звание үшін 250 мың теңге, 250, 450 мың теңге болады. Общий бәрін санағанда сіздің премияңыз бен бонустарыңыз 2,505 мың теңге болады бір жылдың ішінде. Сондықтан егер өзіңізге уақыт беріп, график, дисциплинасын қойып, жұмыс істейтін болсаңыз, сіз міндетті түрде және тіпті одан да үлкен жетістіктерге де жете аласыз. Главное бастау, главное осы маркетинг планды түсіну, адамдар шақыру, үйрену, оқу болды. Сол кезде сіздер осындай ақшаға ие бола аласыздар.